Kırgızstan облысының намысын қорғайды. Мырзағали Хуланұлы алып шығып жатқанын көрдік және оның қарсыласы кубалық боксшы Янера Эрева. Осы мерім кубалық боксшылар туралы айта кетсең, жалпы ерекшеліктері туралы бұл ел боксшыларының өзіңде кезінде жолыққан шығарсың. Ерекшеліктер деген қатты ерекшеліктер жоқ, қазір міне өзіміздің қазақ бауырларымыз отырып жүр ғой көбінесе. Қатты ерекшеліктер жоқ, біздің де жігіттер қазір өте жақсы сапалы бокс көрсетіп жатыр негізінде. Енді кубалықтарды деңгейімен бірдей деп айтса да болады негізі. Әрбір салмақты қарасаңыздар да мына қолы ұзын сымдай тартылған, иә? Иә, енді олардың сол жаратылыстары сондай болғандықтан қолдары ұзын кішкене. Ойнап екінші номермен жұдырықтасады. Енді кәсіпқой боксшы ретінде қазір мына кездесу барысында абзалға қалай әрекет ету керек, қалай қимылдау керек? Қазір енді бірінші раунд кішкене бірін-бірін бақылап қарайды ғой. Одан кейін белгілі болады. Енді мен абзалдың бокс тасу стилін қатты біле бермеймін, неге шыны керек. Былай бұрындан танимыз, бірге ұлттық құрамада болғанбыз. Қазір қалай боксатынын қазір көрерміз ғой. Әзірше бірінші номермен абзал Құттыбековтың ойнап жатқанын көріп отырмыз, бірақ көп осы кубалық боксшылар екінші номермен өзіне тартып-тартып қарсыласты ойнайтын жақсы білеміз, да? Иә, енді екінші номермен жақсы жұмыс жасайды көбінесе. Енді абзалға енді айтарым, қазір ақырын-ақырын шығару керек көбінесе өзіне қарай. Өзіне тарту керек. Иә, өзіне тартып кішкене контратакада жұмыс жасау керек екінші номерлі болып. Қатты бір бірінші номерге еліктеп кетудің аса бір қажеті жоқ қой. Енді бірінші раунд болғандықтан енді қазір әзірге ол қажет емес деп ойлаймын. Екінші раундты көре жатар енді қазір жекпе-жек барысында енді ағайлар айтады ғой, қалай жекпе-жекті ары қарай жалғастыру керек екенін қазір бірінші раундтан кейін. Былай негізі жақсы жасап жатыр енді кубинс. Қолдары ұзын енді көрініп тұр да, абзалдан кішірек дистанциядан кішкене тигізіп қойып жатыр енді кубинс. Екі минуттай қазір уақыт өтті. Клинч ортада. Өзің 75 келіге дейінгі салмақта ұлттық құрамада болдың, иә, талай жыл. Бүкіл әлемдік бокс сериясында өнер көрсеттің, кейін енді кәсіпқой боксқа алмастың. Қазіргі уақытта кейбір боксшылар осы екі жақты да алып жүреді, иә. Бұл қиындау шығар. Негізі өзіңе осы ұлттық құрамадан мейірім қайтып келесің бе дегендей ұсыныстар түскен жоқ па? Ондай ұсыныс негізі болған жоқ. Мен негізі өзім ойлағам негізі шығып көрем ба деп. Бірақ құрамада ма? Ұлттық құрамада. Бірақ қазір мен енді естігенім 15 жекпе-жектен асып кетсе шығуға болмайды деп сондай естігенім бар. Енді ол білмеймін шын ба өтірік пе екен. Менің жекпе-жегім қазір 17-ге кетті. Бірақ қазір енді негізгі мақсат кәсіпқой бокста Құдай қаласа әлем чемпионы болу. Енді ниетіңе жеттім. Бұл промоутерлермен, ұлттық құраманың бапкерлерімен ақылдасу керек қой, бұл дүниеде. Иә, ол мен ғана өзім жалғыз шешетін шешім емес бұл. Келісе отырып келетін шешім. Бірінші раунд аяқталды. Таблоға назарымызды аударайық. Бірінші кезеңдегі нәтижеге де көз тігейік. Бұл жерде 4-1, иә? Иә. Абзал Құттыбековтың пайдасына бірінші раунд шешілді демек. Тигізіп атсың ба? Ананы көрсеттіңіз, не көрдің? Разда өт қана, разданы көрсеттің ба? Үшіншіні боковойға түсіндің ба? Естің ба? Артқа шегініп атыр ғой. Бүркен Андасовпен Мырзағали Айтжанов секундантар қызметінде қазір ақыл кеңестерін айтуда. Демек кілтін тапты деген сөз ғой, Абзал бірінші раундтың қорытындысы бойынша. Иә деп ойлаймын. Енді қазір міне ағайлар өте тәжірибелі ағайлар ғой. Ұлттық құрамада бас бапкер болған Мырзағали аға енді қазір өзінің ой пікірін айта өтер. Енді соны ұстанса Абзал жақсы көрсеткіш көрсет деген ойдамын. Енді мейірім, өзің жеке басыңа да қайта оралайық. Осыған дейін Америка құрама штаттарында бірталай жекпе-жек өткіздің. Дегенмен жуырда Адал промоушнспен де келісімшарт жасағаныңды естідік. Қазір ара қашықтықты жақсы ұстап, жақсы соққыларын тигізді Абзал Құттыбеков. Енді соңғы кездеріңді, кездесулерің Қазақстанда өткізудесің, иә? Иә, соңғы жекпе-жегімді Қазақстанда Ақтау қаласында өткіздік. Ақтау қаласында Адал промоушнмен жұмыс жасап жатқандықтан
Сол Ақтау қаласында жекпе-жектерді өткізіп жатыр негізі. Ал қазіргі ойда шетелге шығып жекпе-жек өткізу негізі планда. Қазір сонымен келіссөздер жүріп жатыр. Соны күту барысындамыз. Енді Америкаға барамыз ба деген ойдамыз жекпе-жекке. Енді бапкер ретінде кім? Марат Жақиев. Марат Жақиев ағамыз бапкерім, иә. Бекзат Нұрдәулетов, сол бір командадасыңдар ғой. Бекзат Нұрдәулетов және Бекман Сойылбаев. Сол бір командадамыз. Ақырын-ақырын алға қойылған мақсаттарға жетудің жұмыстарын жасап жатырмыз. Екінші раундта өте Абзал Құттыбеков жақсы бастады. Қазір бапкерлерінен де ақыл кеңесін естіп алды. Иә. Мырзағали айтып отқан, 1-2 көбірек ұр деп, сол 1-2 өтіп жатыр негізі жақсы. Кубалықтарды өзіне қарай шақырып ойнатса, шабуылда қатты емес қой бұлар. Енді қатты емес дегеніңіз, ол әр боксшының өз стилі болады ғой. Енді көбінесе кубалықтар екінші номерімен жұмыс жасайды да. Мына қарсыласы негізі сондай екен. Қазір өйткені бірінші номер болып келіп, Абзалдың алдын қолына 1-2-сіне тіреліп қалып жатыр да. Екінші раундтағы тактикасы Абзалдың өте дұрыс, өте жақсы, өзінің нәтижесін беріп жатыр деген ойдамын. Демек осылай жалғастырса, осы жекпе-жекті Құдай қаласа ұтады деген ойдамыз. Енді бұл бокс ауыр салмақ. Ләмейім деп енді кесіп пішіп айта алмайсың ғой. Иә, бокс болғандықтан өзі көбінесе ана жекпе-жектердің алдында көбі прогноздар сұрайды ғой. Мен ешқашан прогноз бергім келмейді негізі. Болжам айтқым келмейді, өйткені өзім білемін де бокс қандай екенін. Сондықтан күтпеген жерде мысалы әртүрлі жағдайлар болып жатады. Сондықтан 30 секунд уақыт қазір. Міне жақсы сериялар өтіп жатыр. Абзал Құттыбековтың. Енді мейірім білеміз, бір кем дүние бұл басты мақсаты кезінде олимпиада болған шығар, иә? Болды әрине. Әуесқой бокста жүрген кезде енді ол мақсат негізі артта қалды деп ойлаймын, кәсіпқойға өткеннен кейін. Қазір енді кәсіпқойда мақсаттар бар. Соларға ден қою керек қой. Иә. Екінші раунд аяқталды. Төрешілер 5-0 бұл негізі керек, бірақ 4-1 беріпті. Демек жаман емес деген сөз. 3 төрешінің шешімі бойынша Абзал Құттыбеков қазір 3-0 есебімен жеңуде. 2 төреші де тең нәтиже. Өте жақсы. Енді соңғы раундта осылай осы тактикада жұмыс жасаса. Енді кубалық боксшы атылуы мүмкін ғой қазір. Жеңіліп жатқанын естіген. Иә, әрине, қазір енді бапкерлері айтатын шығар оған. Айтып та жатқан шығар. Жекпе-жек. Енді бұл жерде әуесқой боксты біліп отырасың, әр раундтан кейін жеңіліп жатқанын, жеңіліп жатқанын. Кәсіпқой бокста қалай? Кәсіпқой бокста білмейсің. Секундаттар шықса. Енді шанс бермей отыруға әрекет жасайсың ғой негізі. Әр раундты алып отырсаң өте жақсы. Енді кәсіпқой бокста 10-12 раундтық болғаннан кейін асықпай бастайсың да. Көресің, бір 2 раундтай тексересің. Иә, мен кеше бірінші күн келдім осы жарысқа. Сол кезде келген кезде 75 кг шығып жатты кубалық боксшы мен біздің қазақстандық боксшы. Мен бұл көргенде бірінші раундтағы темпті көріп кішкене уже ұмытып қалғанбыз ғой, уже 6 жыл болды әуесқойда боксаспағаннан кейін. Басында кішкене көзім үйренбеді, өйткені 3-ақ раунд болғанбыз. Бірден бастап кетті жігіттер. Қазір шаршап қалады ау деп отырдым. Шаршап қалады ау деп отырдым. Сөйтсем бұл 3-ақ раунд екен. Нокдаун. Қазір құлаштай ұрған бір соққысын өткізді. Нокдаун болатындай ұдар емес деген ойдым. Бірақ төрешіге көріне жатыр. Негізі былай сырттан қарағанда нокдаун болатындай ұдар болмады негізінде. Енді әуесқой бокс болғаннан кейін бұл жақта сондайлар болып тұрады. Жарақат алып қалмасын деген секілді. Иә, әрине. Кәсіпқой бокста дізең жерге или қолың жерге тисе, сол кезде ғана нокдаун ашылады. Или мысалы рингке былай қатты сүйеніп қалсаң сол кезде. Әуесқой бокс болғаннан кейін енді бұл жақта кішкене денсаулыққа көбірек қарайды. Бір күндік жекпе-жек қана емес қой бұл жерде. Мен бұл соңғы күн, бұған дейін
еңбектің бәрі осыған дейін атқарылып келді ғой. Қазір шамалы тынығым алайын дедім, Абзал аузындағы капысын лақтырып жіберді. Бұл лақтырып жіберді ма, түсіп қалдым, көрмей қалдым енді. Енді бұндай қулық негізі кәсіпқой бокста көп кездеседі, иә. Енді көп кездеседі деген кезде енді кездесіп жатады. Кездесіп жатады негізі. Шамалы тынығып алу үшін кішкене уақыт созылып, иә, уақыт созып кішкене тынығып алуға жасайтын тактикалар бар. Әр боксшы өзінің тактикасы бар. Демалатындай. Екінші раунд аяқталды. Біраз шаршады да мына жерде екі боксшы да. Клинчтар көбеюде. Иә. Кубалық боксшы, жас боксшы. Иә, иә. Бұлар жаңартылған құрамын алып келді ғой Куба бұл бәсекеге. Өйткені әлем чемпионатына екеуі ғана келді ғой деймін осы да, осы жарысқа. Екі әлем чемпионы болған. Бір әлем чемпионы, бір қола жүлдегер келді. 75-тегі әлем чемпионы деп қолым сол қойдым. Иә, жаңа марапаттау рәсімінде алтын жүлде алған болады. Енді кубалық боксшылардың бірталай кәсіпқой бокста дебют жасағандарын былай оқып қалдым бір жерде. Енді қазір кубалық боксшыларға рұқсат берілген ғой деймін кәсіпқой бокста. Иә, биыл осы екі ай бұрын ресми түрде Куба жерінде кәсіпқой бокстан жекпе-жектер өткізуге рұқсат етілді. Оған дейін рұқсаты етілмеген еді. Және Энди Круз ау деймін қателеспесем, елінен кетіп қазір ол да... А, ол елінен кетті ма? Иә, елінен кетіп Америка асып кәсіпқой боксқа алмасайын деп жатыр. Иә, қазір Америкада көптеген кубалық боксшылар жақсы-жақсы нәтиже көрсетіп жүр негізі. Робейси Рамирес дейсің. Робейси Рамирес олимпиаданың екі дүркін чемпионы. Мен ойымша Абзал ұтты деген ойдамыз. Қазір енді төрешілердің шешімін көрерміз. Бағана 3-0 есебімен ұтып тұрған еді. Нокдаун кедергі жасамай ма? Қазір көрейік, иә, соны. Енді төрешілер қалай береді. Негізі нокдаун болатындай соққы болған жоқ деп көрінді маған. Енді бұл жерде теңселген де жоқ, тәлтіректеген де жоқ, кездесу тағы. Ортадағы рефери ашқанмен шеттегі төрешілер көріп өзінің бағасын дұрыстап береді деген ойдамыз енді. Қазір көрейік енді 3-0 еді. Бірақ соның өзі, осы басымдықтың өзі негізі бізге жеңіс сыйлап тұрған еді. Осы жекпе-жекте басым қалсы мен 3-2. Демек біздің боксшы. Иә. Абзал Құттыбек міне бәрекелді, әдемі өткізді де жеңіске жетті. Алды 4-ші раунд 4-1 кубалық боксшының еншісіне кеткен. Енді қазір тағы да бір марапаттау рәсімін көреміз енді.